Әкем, шешем және мен Оралда отбасы күні мерекесіне орай мектептердің бірінде осындай атаумен жарыстар өтуде. Жасөспірімдердің әсіресе 3-3-тен бөлініп ойнайтын спорттың стритбол түріне деген қызығушылығы өте жоғары. Ал су жаңа теннис корт алаңына жиналған спорт сүйер отбасылар көңілді сөре ойынының көрігін қыздырды. Түрлі мекеме ұжымдарда еңбек ететін отбасы мүшелері бұл күні арқан тартысу арқылы білек күшін сынаса, түрлі кедергілерді бағындыру арқылы ептілікті өзара байқасты. Біздің отбасымыздың топы жұлдыз деп аталады. Біз әрқашанда мықтымыз. Жаңа арқан тас қазақ ойыны біз соған қатысып бірінші орынды алып, қалғандарынан да жақсы алып. Намыс спорт клубының ұйымдастыруымен 1999-2000 жылы туылған жасөспірімдер арасында стритболдан қалалық турнир өткізіліп отыр. Және де отбасы күні мерекесіне орай көңілді сөре жарысы өткізіліп отыр. Жарыста орын алған командалар жаңағыдай намыс спорт клубының дипломдарымен, медальдарымен және ақшалай сыйлықтарымен марапатталады.